Алматыда шекарашылар ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызмет академиясының 85 жылдығын атап өтті. Салтанатты шараға ардагер ұстаздар шақырылды. Көпті көрген әскери азаматтар жастарға сәттілік тілеп көкейге түйгендерімен бөлісті. Шара барысында еңбегімен еленген қызметкерлер марапатталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне қарасты академия еліміздегі ең алғашқы жоғары оқу орындарының бірі де бірегейі. Бұл білім ордасында Тәжікстан, Қырғызстан мен Ауғанстан азаматтары да оқиды. Заманауи оқу әдістемесін қолданатын академияның материалдық-техникалық жабдықталуы да озық үлгіде. Тәуелсіздік жылдары академияны 4000 адам тамамдады. Әр жылдары осы оқу орнынан түлеп ұшқан 300-ге жоқ шекарашылар бүгінде ТМД елдерінде тұрып жатқан генералдар. Бұған қоса елу түлегіміз қаһарман атағына лайық деп танылған.